Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Vel agudvane illa ala zalimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emme ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kurmetli cemaat, kurmetli bağırlar. Allah Teala kulşuklarımızı kabul etsin. Allah Teala tövbelerimizi kabul etip günahlarımızı keşirgen bolsun. Bugünkü bizim takribimiz Ahzu Zadi vel istigdad li yevmil mi'ad dit. İmam İbn Ataylı Es-Sekandari rahimahullah osunday takrib koyadı. Yani yol azığın alu dit. Bärimiz sapardamız. Сапарға адам құрғыл кетпейді. Яғни не істеу керек? Жол азығын дайындау керек. Киім кешек, ішіп жейтін асы жолға қажетті құралы деген секілді. Және ол истигдад дайындалу, истигдаду лиаумил миғад, яғни ақырет күніне дайындалу. Ал енді кім не дайындап жатыр? Бұған байланысты biz алдында bir misal келтірген болатын мынадай bir байтке біз тоқталған болатынбыз. Тазауат, яғни ақыретке азық дайында дейді. Мин мағашика лил мағади дейді. Мына бір өміріңде ақыретің үшін азық жейді. Вақум лиллахи, Алла үшін тұр. Яғни қиямул лейл. وَعْمَلْ خَيْرَ زَادٍ Және жақсы азық, қорек, жол азық дайында дейді. وَلَا تَجْمَخْ مِنَ الدُّنْيَا كَثِيرًا дейді. Көп дүниені жима дейді. فَإِنَّ الْمَالَ يُجْمَغُ لِلنَّفَادِ Негізінде жиналған мал ол жоғалады дейді. Дүние қалады. Керсінше қажетіңе ғана мін, қажетіңе ғана үй сал. Оны әшекелеудің қажеті жоқ, ол қалат. Егер мысалы шамаң жетсе, 1 миллионға сал, саған баспана болуға жетсе болды, қонағыңды күтіп. Бала шағаң ішінде емін еркін ер жетіп өмір сүре алатын. Егер мысалы қалғанда 1 миллионға дені дұрыс үй салу мүмкін болса, сол қажетті жаса дейді. Оны әшекейлеп, әрлеп 2 миллион, 3 миллион, 4 миллионға жіберудің қажеті жоқ. Бәлкім 1 миллионға сап ар жағындағы артық ақшаңды артылып жатса, ақыретіңе қалдыр дейді. Ақыретіңе қалдыр дейді. О жаққа да құрғыл кетіп қама. Көрдіңіз бе? Киімде солай. Ауратыңды жабатын, саған денеңе көрік беретін киімді ал. Оған артық ақша шығарғанша сол артық ақшаны ақыретіңе сал. 1 миллионға мысалы аяқ киім алғанша 100 мыңға ал, тіпті 200 мыңға ал. Ар жағындағы 800 мыңды ақыретіңе сал. Мешітке сал, медресеге сал, қайыр іске сал. Міне ақыретке дайындау үшін. Сен дүниеден көп алма дейді. Бәлкім ол жойылады. Сен 1 миллионға кроссовки алдың, 1 жыл тептің, кидің, болды, жоғалды. Бірақ оның сұрауы жоғалмайды. Алла Тағала сенен оны сұрайды. Бәлкім сен 200 мыңға ал, ар жағындағы 800 мыңды Алла жолына сал. Яғни Алла жолы дегенде сіздер ойлап қалмаңыздар. Алла үшін бірдеңе істейміз деп. Өзің үшін ол, Алла еш нәрсеге мұқтаж емес. Сен мешітке көмектессең, ойлап қама мен Аллаға бірдеңе бердім деп. Сен медресеге көмектессең, ойлап қама сен мен Алла үшін бірдеңе жоқ. Оны Алла саған берген. Сенің Алла жолында жұмсаған нәрсең сенің өзіңе қайтат болды. Сен мешітке кеп 1000 теңге берсең, өзіңе жасаған жақсылығың. А сен ойлап қалма мен Аллаға бірдеңе бердім деп жоқ. Бере алмайсың. Үйткені сен Құдайдың бергенін ғана беріп жатсың. Сонтан айтады, сен бұл өміріңде дейді,
ahiretin için azık jina deyit. Allah için Allah'a kulşuluk et. Hayırlı azık jina. Dünyanı köp jinama. Ütkeni ol mal tübünde joyladı deyit. Ha, 1000 dolarga kostüm şalvar aldın. Bir toyga giydin boldu. Odan 100 dolara 200 dolarga bir kostüm şalvar al. Kalgan 800 doların Allah yoluna özüne özüne. Mine osılay biz önemli bilmemiz gerek. Kalgan kumurumuzda. Kölük de solay. Katın da solay degesin mi? Atarda en takuna rafika kavmin lehum zadun ve ente bi gayri zadin dit. Ha? Bir adamların yol azığı bolup dit. Sen yol azıksız boluğun dit. Sen razıklama dit. Ha? Al jaksı jigitler 10 gündük safarga çıkamız. Yeten yol azıklarında jılı kiyimlerinde alıp şıngdar tau salkın boluğu mümkün, jolda kıyınçılık boluğu mümkün dedik. Barlığı jana jılı kiyimin жол күресін азығын бәрі алып алған. Ал сен құр қол барып тұрсаң, сол сені разы қылама дейді. Ертең қиямет күнде ар жаққа барғанда пустой болып тұрып жүрме. Бәрін бұл дүниеде жеп ішіп киіп ағасың да, ақыретіңе түк қалмаған. Сондықтан ақыретімізге азық дайындауымыз. Бүгінгі тақырыптың мәнісі осы. Мен жаңағы өткендегі бұл өлең шумақты айтып отырған сол ақзу зат вал истиғдад яумил миғат дейді. А, ақыретке азық дайындау, ақыретке даярлану. Нені сұрайды Алла бізден? А? Жақсы, теманы айтпай қойын. Біздің جرت من علم قرب رحيله أسرغ في تغسيل الزاد ديت كمن جولغا شغوة جاقن بولسا ديت ول نستيد ديت ديريو جول أزغن داين ديت ديت أبز أيسا قاجي كي يرتين سيز سفرغا جلوسوز ديسك نستيد أوكسو жол азығын дайындайды. Көрдіңіз бе? А біз білмейміз қашан кететінімізді. Айта аласың ба сен? Қазір маған асығыс жоқ деп. Жоқ, біз білмейміз. Мысал келтіріп отыр. Мен ғалима құрба рахилихи асраға фи тахсили зат. Кім сапарының жақын екенін білсе, он істейді дейді. Дереу жол азығын даярлайды дейді. Енді мысал. 2 сағат демей қойыш. 2 күн өмірін қалды десе не істейсіздер? Айтыңызшы, кім, әркім өз ойын айтсыншы. Ол жеке не істер едіңіз? Мысалы, Алла бәріміздің өміріміз өлшеулі. Бірақ айтса, 2 күнін қалды десе, хабар келсе солай. Ne ister ediniz? Marat. Keşirim sorar. Ağa itat men keşirim sorar edim deydi. Ol jeke. Qarızlardan qutulğa tırsıt. Üyin satat, maşinas balasına itat, sen erten bir deñe qıp kün körip alasın, men mına qarız bilen ketpey, astındağı köligin, üyin üstindegi kiyimin satat da ne istey? Ağa tırsa, qarızın jauğa tırsa. Balası aytımda, äke men dalada alıp, balam özün erten bir deñe qılasın, sen äl ömirin bar qoy deymiz, dırs pa? Mine. Saparının jaqındağanın bilgen adam jol azın. Sol sekildi adam ahiretke azıqsız ketip qalmayıq. Сол мына Рамазан келе жатыр. Рамазан деген не? Аз уақытта көп жылғы сауапты алудың бір мүмкіндігі. Міне, тақырыбымызға сол Рамазанда қатысты. Тарауықтан қалмаңыздар. Оның 20 рақаттан қалмаңыздар. Құрмет қары секілді Құран жаттап 100 қатым түсірмей, 10 шәкірт тарауық өтетін 10 шәкірт шығармасақ та
Sol Kur'an'dı tolık tındап шыга иштеп 20 күн тараукта тур 20 ракат тараукта. 8 ракаттан кетип калма, курып кетсин дүнйө. Калган 11 айда каңгысаң жетет. Калган 11 айда шай ичсин жетет. Сол бир агай, сол бир айда мен дүнйө астан кестен чыгып кетсе де 20 ракат окуйм, мен Куранды окуй алмасам да я Алла 20 күн Фатихадан баштап Насқа дейин тыңдап отуду насип эт деп сого ниеттену керек. Эртен айтасың сен сол 20 Фатихадан 114 сыраны тыңдағаныңа сен үйіп төгіп сауап аласың, оның есебін бір Алла білет. Бар болғаны 30-ақ күн ғой. 30-ақ күн. Сонда жаңағы тарауықтан қап қойып ататты адамдар. Ол сен үшін берілген мүмкіндік айналайын мұсылман. Сол уақытты ықшамдауымыз керек. Сол уақытқа өзімізді арнауымыз керек. Сөйтіп 20 күнде жақсырып, соңғы 10 күн ұйықтама. Мүмкіндігі болса жұмысыңнан сұран. Иқтиқафқа кір. Қайтып келесің бе сен сол оразаға? Келмейсің бе? Білмейді. Білмейміз біз. Соны айтып отыр имам. Аз қалды құмыр. Не істеу керек? Пайдалану керек. Қалай пайдалану керек? Ішіп жеп, шашлык жеу емес. Мына алдында баққа мандай теріммен келген мына 100 қойым енді осының қызығын көрейін, бір 50-ін сатып Дубайға барып келейін деп емес. Мынаның бір 50 басын медресеге берейін. Ақшалап мешіт салайын. Ертен артымнан бірдеңе келіп тұрсын. Кім білет не болатын? Деп адам не істеу керек? Даярлану керек. Міне адам өзінің ақыретіне жарату деген осы. Абысше, мен таптым ғой деп соны мүмкіндігінше ішіп жеуге тырысамыз. Ішпе жеме демейді, іш же дейді, жақсысынан дейді, бірақ ысырап қылма дейді. 1000 теңгеге тоятын болсаң 5000 теңге шығарып не керегі бар? 100 мыңға нормальный кроссовки алу керек болса, оны неменеге миллионға аласың сен оны? 500 долларға нормальный костюм шалбар кию керек болса, 2000 долларға неменеге аласың ол костюм шалбарды? Міне мәселе қайда жатыр. Омар радиаллаху анху халиф болған адам, шапаның 17 жерден жамауы болған. Сонда жаңағы бір халифі, бір патшасы ағаштың көлеңкесінде, тамның, кішкентай тамның көлеңкесінде жатқан ғой. Басқа бір елдің елшілері келгенде сендердің патшаларың қайда деген, мені жатыр деген. Бір тамның көлеңкесінде жатқан. Ойбай, мына патшаларың ба? Патшамыз деген. Сөйтіп ана Құддыс ашылған кезде баламен не істейді? Кезекке түседі. Атты бірі мініп бірі жетектеп, бірі мініп бірі жетектеп. Сол қалаға кіре берген кезде атты жетектеу кезегі Омарға келіп, бала атқосшының атқа мінетін кезегі. Сонда ана әскер басы жеткеп, я әмірил мүминин, момындардың әмірі, мына халіңіз ұят болады. Атқа мініп кіріңіз дейді. Омар айтады, мен неден ұяламын дейді. Сіз исламды көтердіңіз, бұлай болмайды деген жоқ дейді. Мен исламды көтерген жоқпын дейді. Ислам бізді көтерді дейді. Сендер ойламаңдар, исламға бір нәрсе істеп жүрмін, жоқ. Ислам бізге жақсылыға келді. Біз дінге қызмет қылған жоқпыз, дін бізге қызмет келді. Міне сол діннің арқасында иманымыз бар. Арақ ішуден аулақпыз. Ойынға салынудан, нашақорлықтан аулақпыз. Зинадан аулақпыз. А сол ислам болмаса, қазір сен мешітте отырмедің, әлде казинода отырар медің. Алла бізді осы исламнан айырмасын. Міне сол исламның, мұсылман адамның пайда табатын шәһір келді, айы келді. Рамазан айы. Қараңыздар. Алла тағала біздерге еселеп, ол ораза мен үшін, оның сауабын мен берем деп, сол сауапты Алла бәрімізге еш кемітпестен нәсіп етсін. Сон сұрайық. А оның біз сауабын білмейміз. Сондықтан бұл Алланың әмірі, бұйрығы деп, бұл құлшылық айы, Құран айы. Құранға түсейік, Құранымызды пысықтайық. Көп Құран оқиық. Тарауыққа толық қатысайық, 20 ракат оқиық. 8 ракаттан ерініп кетіп қалма. Өзі бір ақ айға құлшылық.
Бірақ айғы құлшылық. Ә, басында толат, жартысында азайып қалатта. Құран тыңдаудан қаламыз, 20 ракаттың сауабынан қорғаламыз. Я, келмеуге де еркің бар сенің ол тарауыққа. Оқымауға да қақың бар. Ешкім сені зорлай алмайды. Бірақ сауап саған керек қой. Сол үшін айтамыз, ей, айналайын мұсылман жамағат, на тарауықтан қалмаңыздар. Міне осы жерде де қатымдар өтеді. Қалада мешіттердің бәрінде қатымдар өтеді. Қалмаңыздар. Сіздер үшін. Сол қарыларды қояды. Оңай емес. Қарап оқи алмаймыз. А о кісілер бәленбай адамның алдында Құранды жат оқиды. Міне Құранның бір қасиеті осы міне. 600 беттік кітапты жатқа оқып шығатын. Аллах тағала біздерге сондай ұрпақ нәсіп етсін иншалла. Ә, немерелер берсін, шөберелер берсін. Ертең шөбереңнің біреуі бір мешітте қатым өтіп тұрса, соның сауабы саған барып тұрады. Тоқтамай барып тұрады. وَمَنْ عَلِمَ أَنَّ إِحْسَانَ غَيْرِهِ لَا يَنْفَعُهُ جَدَّ فِي الْإِحْسَانِ. Біреу, егер адам білсе дейді, біреудің жақсылығының саған пайдасы тимейтінін дейді. Ол адам не істейді дейді, жақсылық жасауға әрекет етеді дейді. Қажекең мешітке 1000 теңге берді. Оның маған пайдасы жоқ, бұл кісінің жасаған жақсылығы. Оның жақсылығы өзіне қайтты. Онда мен не істеуім керек? Мен өзім әрекет қуым керек. Міне имам рахимахулла соны айтады. Мен алима анна ихсана ғайрихи ла янфаху жадда фил ихсани дейді. Біреудің жақсылығының саған пайдасы келмейтінін білсе дейді адам дейді. Ол дереу не істейді дейді. Ә, енді өзім бірдеңе қылай. Қазір осы жерден сені Алматыға біреу алып кете алмайтындығын сен білсең, не көлік жоқ, не орын сыймайсың, не істейсің сен? Амалдайсың ғой, бір амалын іздейсің ғой, такси шақырам ба, әлде біраз жерге дейін жаяу жүрем ба, деген секілді біз әрекетін жасаймыз ғой. Сол секілді біреудің жасаған жақсылығының саған пайдасы жоғын білген адам дейді, дереу жақсылық жасауға әрекет етеді дейді. Сондықтан ол тіпті мешіт сала алмасақ та, сол мешіт салған адамға тілеулес болайық. Алла ісіне береке берсін. А, біз не дейміз? Қай ақшасына салайын деп атады. Жеген ғой жолдан. Я, былтыр тендер алып атыр деген, содан түскен ғой бірдеңе. Нең бар оны үйтіп айтып, күн алып өзіңе. Я, Алла нәсіп етсін, жақсы нәрсе екен, Алла ниетін қабыл етсін деп қояйық. Ең болмаса соған не істейміз жаңағыдай көңілімізбен қол ұшымызды созайық. Тілейік дұға қылып. Бәріне бауырымыз бастап атыр екен. Енді Алла тағала белгілеген межеде бітіріп, мешіт жамағатқа толып, бұл сауабы нәсіп болсын десең, сенің сол жақсы ойың үшін сауап аласың ғой айналайын. Міне. А біз не дейміз? Қай бір жетіскеннен сабатыр дейсің? Білеміз ғой оны. Дейді. Оман ақыража өләм яқсып. Қасира. Біреу дүниесі шығарса, есептемесе оны. Ол не істейді ол? Қасірет шегеді. Адам өзінің дүниесі шығарған нәрсесінің есебін білу керек. Яғни не істеп, не қойған. Әмен не істейін деп атырмын. Деген секілді. Осы 20 мыңға бір көйлек алғанша, бір 15 мыңға алайын. Бекеңнен бар. Мына 5 мыңды медресен құрылысына тастап кетейін. Деп ойлау керек. Шығарған нәрсенің есебін біл. Мына 5 мың теңгеге шашлық жегенше, бір 2 мың теңгесіне жиында, мынау 3000 теңгесіне бір жетім жесірге ет таппай отырған біреуге апарып берейін де. Оны сырап қып тастап кетесің, оны түгел жемейсің де сен соны. Десем бола ма, қажеке?
Solay çıkar demeyiniz ya, bir kişiler sekildi. Yani solay çıkar deyip canadı. وَمَنْ وَكَّلَ وَكِيلًا وَاطَّلَعَ عَلَى خِيَانَتِهِ عَزَّلَهُ وَعَزَلَهُ. Biliyor bir iske bir adamdı mündettesi. وَمَنْ وَكَّلَ وَكِيلًا. Aynalayım bağırım, bana isti sağan tapsıram. Bas ayağına deyin kadağala, осы межеде бітесің деп сені біреу не істеді? Мешіт құрылысына ма, бір медресе құрылысына ма, бір шаруаға не істеді? Жүктеді. Уаттала ала қиянати азала. А енді ол әлгі сен уәкіл қып тапсырған адамның қиянатын жасағанын білген кезде не істеді ол? Абғадаху. Одан алыстайды. Бауыр маған жолама дейді. Неге үйткен сені сенімді ақтамады? كذلك نفسك قد اطلعت على خيانتها فاغزلها وضيق عليها المسالك. قرانز не дит имам айтты. Сен бір іске бір адамды тапсырдың. Жақсылап мына мешіттің төбесінің шатырын ауыстырып бересің, уақытында тапсырасың, мені қаражатың деп бердің. Ораза басталды, кесе жұмыс бітпеген, ақша жоқ. Не істеді? Қиянат жасады саған. Ақшаны жеп қойды, жаратып қойды, үнемдеме. Не істейсің дейді сен? Оны қуасың дейді, өзіңнен алыстатасың дейді. Сол секілді нәпсің саған қиянат жасағанын білген кезде дейді, оны нәпсіге ерме дейді. Нәпсіні тыңдама дейді. Ол нәпсінің жолын қыс дейді, тарылт дейді. Нәпсі, нәпсіге де ие болу керек адам нәпсіге. Ол жаңағы 2000 теңге тамақтанса да болатын еді, нәпсі айтады, тауып атсың ғой, 10000 теңгеге берсе тапсырсыз дейді. Бірақ сен білесің, оның бәрін жей алмайсың. Жей алмайсың. Бірақ нәпсің айтады, бар ғой сенде дейді. Берсе дейді, шығарсай дейді да. Маңдай теріңмен кеп атыр, осы үшін ұйықтамадың, жатпай тұрмай жұмыс істедің. Енді жесе дейді да осындай. А жарайды дедің. Демек нәпсің саған қиянат жасады. Алдады сені. Алдады. Сен оны білдің. Фағзил хадиді. Онда нәпсіні тыңдаудан алыста. Тыңдауды таста. Келеш жолында, сен білем мен сен. Сен жақсылыққа апармайсың. وَضَيِّقَ عَلَيْهَا الْمَسَالِكُ. Оның жолын қыссыйды. رُوِيَ عَنِ الْحَسَنِ الْبَصْرِي رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى أَنَّهُ كَانَ يَقُولُ. İmam Al-Hasan al-Basri'den mınadayı bir rivayet kelgen eken, o kısı bılay deb aytat net deydi. Ya İbni Adam, ey Adam balası, hubitat sahifatuk ve ukkile bika melekani kerimani. Ey Adam balası, senin amal defterin koyuldu, bermizdin, cazılıp atır. Және сол амал дәптеріне жұмыс қылатын екі кәрім болған періште жүктелді. Ахадухума ан яминик валахару ан ясарик. Бірі сенің оң жағында, бірі сенің сол жағында. Фәллази ан яминика яктуу хасанатик. А сенің оң жағында болғаның сенің жақсылықтарың жазады. Валлази ан ясарик яктубу сайят. Сенің жамандықтарыңды жазады дейді. Сол жағында болған. Иғмал машид ақалла ау акфар. Қалағаның істе дейді. Ол көп болсын, ол аз болсын дейді. Хатта иза фарахта дуния. Сен дүниеден өткен уақытта туйят сахифатук. Сенің жаңа амалдаптерің жабылады. Амалдаптерің жабылады. وغلقت في عنقك. Мойныңа ілінеді. Мынау сенікі деп.
koyunat sağan. Hiç kimdi kemez? Senikı. Yani senin her bir isteken jaksı jamanın jazılıp tur. Sonda kıyamet günü bargan kezde mananın işinde bär aptı koy deydi. Ha? Sol kezde mına bizdi odan bastartkan sätte mana bizdin 12 müşemiz istit kuvalı getet. Kuvalı getet. Ya ol stadı deyip mahram bomağa ne geldi? Stamadım deysin sen sonunda kolayda de ya ol stadı. فَإِذَا كَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اُخْرِجَتْ وَقِيلَ لَكْ Ертен қиямет қайым есеп қисап болған кезде әлгі біздің әр қайсымыздың кітабымыз шығарып оған айтылады екен. اِقْرَ كِتَابَكَ Мына амал дәптеріңді оқы дейді екен. Бәрімізге айтылады. كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا دейді. Bugün sağa nesep buluğa bunun bär jetkilikti deydi. Tügül, tügül anda turat. Bär. Allah Subhanahu Taala bizge buyurat bunu Kur'an ayetinde aytat. İsra suresinin 14-nji ayetinde. İqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba deydi. Kitabıñdı oqı. Mäke kitabıñdı oqı deydi. Ol jek aytat kitabıñdı oqı deydi. Басқа вариант жоқ. Я ахи, алейка мен жағалака хасиба нафсик. Кім сенің нәпсіңе есеп қыл? Я ибн адам, иғлам біл. Әннака тамуғду вахтак. Эй, адам баласы сен біл дейді. Сен жалғыз өлесің дейді. Ұмытпаңыздар. Біз келген кезде жалғыз келдік. Және жалаңаш келдік. Солай кетеміз. Бар болғаны бетімізді жабат ақматымен болды. Бітті. Көмет. Марқұм жақсы адам болған еді дейді. Болмаса біреулер айтады, қара жер қабар бермес. Деп, о кісінің жамандығын айтып отырады да. Ya kara yer kabar vermesin, marhum keremet işim şey etti. Yani mas bulmaydın, kötür etini. Var mı? Var. Allah saklasın. Ya ibn adam, iğlem enneke temutu vakti. Ey adam balası bil, sen calgız ölesin. Şükür bulmak canında. O soturgan balamız da, nemerimiz de, ustaz dar da. Calgız bulasın. Ve tadhulu Kabraka vahda. Bil jani kabirge de jalgız kiresin. Jalgız bolasın sen. Kabirde. Hiç kim bolmaydı. Topırlatıp alğan katındarın da bolmaydı. Solay mı? Kajak. Topırlatıp alğan katındarın da bolmaydı. Ва тубасу вахта жане сол қабірден жалғыз тірілесің. Ойбай мынаның бәлен қатыны болған екен, қатындарымен тұрмайды ол. Жалғыз тұрады ол. Бәріміз, бәріміз. Ва тухасабу вахта ертен есеп қисапқа барғанда жалғыз тұрасың тағы, тағы жалғыз тұрасың. Жалғыз келдің. Жалғыз кетесің, қабірде жалғыз боласың, қабірден жалғыз тірілесің, есеп қисапқа барасың, жалғыз боласың. Я ибн адам дейді. Лау аннан наса күллухум атағуллаха ва асайта анта лам танфағука таатухум. Қарсы имам рахимахулланың сөзі қасаңыз. Ей адам баласы дейді. Адамдардың барлығы Аллаға құлшылық етіп дейді. Сен бір өзің Аллаға күнә жасасаң дейді. Ана адамзаттың бүкілінің құлшылығынан дейді. Саған титтей де пайда жоқ дейді. Осыны біл дейді. Сен өзіңе ғана пайда келесің, өзіңе ғана зиян әкелесің.
La taziru vaziratun vizra uhrad. Vizra uhrad Kur'an'da aytat. Biriwdin künäsin biriw arqalamayt deyt. Künän da özün jasaysın, jaqsılıqtı da özün jasaysın. Sondan jaqsılıq qılayq bawurlar. Subhanak Allahumma bihamdik ve neşhedü en la ilaha illa ente. Allah Taala osı Ramazanda barşamızğa näfsimizdi tärbiyelep kulşılıqpen ötüwdi näsip etsin. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا رب ملا تغلا وزنن قزرنا بارغاندا وزن بزغي رحمت يا الله وزن رحمتنا يا الله يا رب ملا تغلا بزي سير قصادة ترغاندا بزن عمل دابترلير مزن عرقامزدان ونجاغمزدان بيرلون نسبت يا الله Ya Allah'ım bizlerde esep hesapsız, özünün rahmetinden cennetke kiretin kullardın katarından buldu. Nasip et ya Allah'ım. Ya Allah'ım özüne gana kulçılık etemiz, özünden gana jardim sayımız. Aman isen 30 gün orazanı ustap, sol orazada uade etken savabında özün mirim rahmetinden bizlerge nasip et ya Allah'ım. Ya Ramad kıyametki dinge ümmetlerimiz imanda, İslam'da bulun nasip et. Ve sallallahu ala seyyidine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmeğin bir rahmetike ya Rahman. Allah'u Allah razı olsun başkanım. Orazalarınız kabul olsun. Yel aman, çöp tınış olsun. Taralıktan kalmanızdır.